Ассаламу алейкум, аралас жекпе-жек және Алашпайт ТВ YouTube арнасының көрермендері. Сіздермен бүгін қазақ MMA-сының жарқын жұлдыздарының бірі Тимур Жапаров. Тимур, ассаламу алейкум, қош келдің. Уағалейкум ассалам. Жалпы өзің жайлы жекпе-жекке қалай келдің? MMA-ға қалай келдің? Енді ол ұзаған күтілу. Қысқаша жалпы. Негізі спортпен айналысқан. Неге дейін? MMA-ға дейін. Сосын охранник болып жұмысқа кірген спорт кешеніне. Бізде спорт кешенінде Алатау деген спорт кешені бар Астанада. Сол жерде әскерден кейін сразу охранник болып жұмысқа кірдім. Сол жерде охранник балаларға енді әр зал тегін болды, барлық зал. Соны таңертеңгісін дзюдоға барамын, кешке самбоға барамын, бір күн там каратеге барамын, бір күн бокске барамын, бір күн кикбокске барамын деген сияқты. Солай шығып жүріп, кейін городқа аса қызығушылық джиу-джитсу деген спортқа қызығушылығым артты. Сол джиу-джитсудан комбат деген версиядан Қазақстанды ұттым, Кубок Қазақстанды ұттым. Солай-солай кейін самбомен күрестім. Біраз жыл самбомен күрестім Ержан деген ағайда. Ол кісі қазір пенсияда. Байұлы самбодан, байұлы самбомен төбелестім. Байұлы самбодан біраз жыл төбелестім. Байұлы самбодан мастер спорттамын. Солай-солай әйтеуір алуын қалуымен MMA-ға өтіп кеттім ғой, профессионал болып кеттім. Бірақ бір көп жыл жүрдім ғой MMA-дан шықтым. Кейін байып ойсам бұдан MMA-дан Қазақстанды ұттым. EMAF-тан ең алғашқы EMAF-тың ең бірінші турнирін 61 келіде Атырау қаласында болған 2016 жылы. Сол кезде чемпион болған 61 келіде. Солай-солай профессионал болып кеттік қой. Жалпы любительский багажың жақсы болып келдің, ә? Иә, любительскийден жеңілдікте негізі. Солай-солай. 2017-те бастадың MMA-ды. Иә. 11 жекпе-жек өткіздің ба? Иә, сол EMAF-та Қазақстанда отқан кезде сол Мерхат деген жігітпен танысып, сол жігіт өткізген болатын. Атырау қаласында Сағындық Мекеев, Сағындық аға екеуі ең бірінші EMAF-ты, ең бірінші Қазақстан чемпионатын MMA-ден. Сол кезде 61-де 5 бой өткізіп, бәрін досрочно ұтқан болатын. Сол кезде Мерхат деген жігіт, Салматын жігіті, сол кезде танысып, сол жігіт брейфті, сол жігіт өткізді ғой деймін, ең алғашқы брейфті Алматыда. Сол жігіт дебют істеп берген болатын брейфте. Негізі 3 бойға контракт істеген болатын. Бір бой төбелестім, 2 бой қалып қойды ма? Қалып қойды, иә. Жаздым анауын, сосын ответ жоқ, қалып қойды. Сол Мерхатпен өздерінің келісім шарты бойынша Мерхаттармен кішкене түсініспеушілік болып қалды ғой деймін брейф жақтан. Солай болып, короче, бізді кішкене игнор істеп жіберді ма деп ойлаймын да. Бірақ менеджерлерін жазатынмын, сол кішкене шерлоу маз болды ол кезде. Солай сол брейф қалып қойды, бірақ брейфте бір жеңісім бар, бір жеңіс тәжік спортсмен, бір жеңіс төбелескен. Жалпы шырдоғында қанша жеңіс, қанша жеңіс? 7-2. 2? 2 жеңілісің бар? 2 жеңілісің бар. Сол жеңіл, қазір ОПМС-ге шайын деп өтсің ба? Сол төрттікте сен жеңілген қарсыласың болған? Жеңілген қарсыласың болғанда бәрі халатын істейді ғой шайтқанда. Сондай да дайындық жоқ, іштеңе жоқ. Еші енді не қалған емес, қалайсың болады. Бір ақталу емес. Ақталу емес, иә. Бірақ бойға дейін 5 сутка ұйықтаған жоқпын. Бессонница дейді ғой. Сондай аурумен ауырып қалдым салмақ қолға жатқан кезде. Сонымен короче 2 суткасына салмақ өлшедік, суткасына 2 күн ұйықтап төбелестім ғой ана жігітпен. Вообще күшім болған жоқ қой. Солай короче ұрылдым ғой. Бірақ енді ол кездері 1 жыл, 1 жарым жыл төбелеспеген болатынмын. Солай солай негізі дұрыс емес ол. Заменаға шығып анау 2 поражениеде солай ғой. 2 поражениеде дайындықсыз шыққан. Енді алла қаласа дайындық жақсы. Енді басымызға тиіп жатыр ғой, бәлем адамдарда басына тиіп бар түсінеді екен де. Не болса сол дайындықсыз шыққанның кесірі ғой екеуі де. Поражениенің бәрі сол ғой, дайындықсыз. Алашбайт ұйымының гран-приіне қатыстың. Ол жақ қалай болып жатыр? Енді Алашбайттың гран-приінде финалдамын. Екінші жақ финалист жоқ. Енді келесі жылы ма көреміз, алла қаласа данияр аға қалай айтады солай болады ғой. Осы гран при да енді шансты жібермейік деп жатырмыз да, жан жақтан жаста келіп қалды. Қаншадасың қазір? 29-дамын ғой. Үйленгенсің ба? Жоқ, бойдақпын. Бойдақпын? Бойдақпын.
Қай жақтың тумасысың жалпы? Мен Алматы облысынан, Ұзынағаш қаласынанмын. Ұзынағаш қаласында туылғанмын, Жаркентте өскенмін ғой. Сосын Астанаға кетіп қалғансың? Жаркент қаласында 18 жыл тұрдым, мектепті бітірдім. Жаркент Панфилов ауданы, Бенжім деген ауыл. Осы Алматыдан 300 км жерде Оразбакиев мектебінде оқығанмын. Қарғыс деген ауыл бар, естігенсіз ба? Қарғыс деген ауылда 7 сыныпқа дейін оқығам. Содан кейін Бенжімде оқып бітіріп, ол Астанада. Қазір уже 11-12 жыл болды Астанада тұрмын. Жақында Бенжімде шум болды ғой, жалпы естідің бе сол жайды? Иә, естідім. Көзқарасың қалай жалпы? Екі ұлт арасында. Біз кезде болған шу ол. Біз бала кезімізде ондай шуды бәрін өтіп салған. Бітіретін бітіріп барат жерге барып тастады ғой. Ондай шу біз жақта бола береді, ол халық үйреніп қалған сияқты. Ондай шудың бір білмеймін не бөле алмайтын халықтың, әйтеуір бізде бала кезде көп болды ғой ондай шу. Ол кезде интернет қатты дамымаған, естілмеген шығар? Иә, онша естілмеген. Ол кезде мына шу жай ғана болып қалады ғой. OpenFC-дің төрттігіне қатысасың жалпы? Сол жайлы, қарсыластарың жайлы. Енді қалай айтсам болады, Алексей өте мықты спортшы. Қарадым, Есейді төбелескен, тәжірибесі мол. Енді бір жақсы бір бой болайын деп тұр ғой, жақсы төбелес болайын деп тұр ғой. Өзім солай ойлаймын, бірақ енді үш раундқа дайынбыз Алла қаласа. Жеңеміз деген үміттеміз, бәрі алаңға қолмен. Қазір бапкерің кім қаласында дайындап аласың? Бай болғанда бапкер жоқ бізде. Барлық бойыма былай қарасам өзім дайындалған сияқтымын. Дебютімнен бастап қазіргі бойға дейін. Барлық бойда уже бір 6 промоушнда төбелестім ғой, Алашбай есептегенде. Анамыз Абаданда төбелестім. Венесиде төбелестім, Алашбай, Брейв. Өзім алып келатырмын десем де болады, енді алаңға аламын бәрі. Ана жақта бір дайындалып, мына жақта бір дайындалып, Алматыда да осы келдік енді. Қазір Алмас қыраны деген залда Алмас ағайдың біз осында тренировка істеп жатырмыз. Сосын бауырым бар жанымда, Сүндет. Бір бірімізге тренеріміз. Спарринг партнерім. Бір бірімізге тренеріміз, ол кішкене өзі ударник жақтан өзі жақсы, өзі бокстан бастаған спортта, мен кішкене күрестен жақсымын, бір бірімізді үйретіп, осы спаррингте, спарринг партнерім ғой, бір бірімізге бапкеріміз ғой, былай қарағанда. NFC-дағы жекпе-жегіне келейік, есіме түсіп отыр, Алиби Едіріспен төбелестіңіз, иә? Ол чемпион қазір. Иә. Жалпы сол жігітпен реваншқа қалай қарайсың? Реваншқа негізі төбелесуге болады, запойыс болса. Біздің бойымыз тоже қатты аса формада болған жоқпын, бірақ бір кило істей алмай қалдым десе, ол өзімнің кінәм, жолды карточкамен шықтым. Енді бой равный десем болады өзімнің ойымша. Реваншқа қарсы емеспін, негізі запойыс болса төбелесуге болады, ал былай рейтинг бой қазақ бауырым ғой. Жақында айтылып жатыр, мынау қазақтың промоушндары бірігіп чемпиондық белбеуді біріктіру керек деп. Жалпы оған қалай қарайсың? Чемпиондар мен чемпиондар. Әр ненің өзінің контракты бар ғой, бірақ. Жоқ, енді жалпы промоушндар келісіп жатса Қазақстанның. Енді айтып отыр ғой мысалға. Мықтыны Бәдеманов өте өзгеріп кету керек, бізде мықтылар көп қой. Енді аз қарасаңыз 57 салмақта өте мықтылар көп. Қайрат ағамыз бар. Көп қой өте. Оның бәрін бір бірімен төбелесе бермейсің ғой. Лучше біз лучше бір бірімізбен төбелескенше лучше басқа қазақ Россияның болмаса там Warriors деген нелер промоушндар бар, жақсы промоушндар, сондайлар жаққа шығуымыз керек та көбінесе. Қазақстанда төбелесіп қазақстанда өзі жүре бермейміз ғой, мәңгі уақыт қазақстанда төбелесіп. Менің өз ойым сол, мен басқа Европада басқа бір промоушндардың чемпионы болғым келеді. Жалпы ол дұрыс қой, шетелге шығу керек, қазақ пен қазақ төбелесу керек деген дей тұрғанымен мықтыны анықтау керек қой. Бас шетелге шығып отырып қалғанша ең мықтысы бар отырса деген ой ғой. Негізі мысалға қараңыз, енді әр қалай ғой, мықтының да мықтысы бар. Мысалға топ бес дейік, топ бесте бірін ұтады ғой мысалға.
Мысалы, бір чемпион болады ол, мысалға, Али Бейдрис пен Аслан Өтеғалиев деген жекті өлесті. Енді Аслан ұтылды деп айтпаймын, Аслан өте мықты. Ол да чемпион болуға адылайық. Ал енді ертең мысалға реванш болатса, Аслан ұтса, Аслан бар төбелеспейді ғой, одан Асланды біреу ұтса, тағы біреумен біреу төбелеспейді ғой. Әр промоушн өзінің чемпионы болады, бар да. Олар қаржы жыл ауысып тұрады. Алюмында бір жерде өмір бойы чемпион болмайсың ғой. Сондықтан менің ойымша, өз ойым мен шетелге шыққым келеді. Шетелдің промоушндары болса, болмаса басқалай. Жақсы-жақсы промоушндарға шығу керек қой. Біздің мақсатымыз, мен өзімнің мақсатым кішкене жағдайымды істеп ақша табу. Ол спорт, бұл спорт болғанымен бұл менің жұмысым. Мен бұл жерде болмаса бір соғыс деп жүрген жоқпын ғой мысалы. Өзімнің жағдайымды істеп ақша табу үшін жүрмін. Маған төп ойсын керек емес. Маған ақша керек. Мен сол үшін төбелесіп жүрмін, жағдайымды істеп көріппін. 18 жыл қазысында тұрамын, қаншама жыл. Өзім пәтерім жоқ. Квартирантпын. Сол сияқты маған да кішкене квартира алу керек деген сияқты. Солай-солай. Маған тойсыз деген қызық емес, темір қызық емес. Маған именно қызық нәрсе, ол жұмыс болғаннан кейін, любой бизнес дейді ғой, бизнес болғаннан кейін маған сол теңге жағы қызық. Өйткені теңге жағы Европада жақсы береді. Біздің Қазақстан. Мен осы сіз айтып отырсыз 11 бой төбелестіңіз деп. Мен 11 бойда әлемге дейін 200 мың теңгеден көп ақша алған емеспін спортта. 50 мың теңгеге төбелескенмін. 60 мың теңге, 100 мың теңге. Сондай да ол ақша емес те мысалы. Оны көбі білмейді ғой. Ары қарайды, бері қарайды, бірақ сол шындық. Мен 200 мың теңгеден көп ақша алған емеспін 11 бойдың ішінде. Енді осы жолы енді жақсы гонорар обещать жетіп жатыр енді. Оның өзі де көп емес деп ойлаймын. Қанша құпия болмаса? Енді минимум Данияр ағайдың айтуы бойынша енді 1.5 доллар деді. Участиеға? Иә, 1.5 доллар енді ол қанша? 600 мың ба? Теңге сол, бірақ енді ол көп емес деп ойлаймын. Жеңсе 1.5, 1.5-ға қосыла ма? Соны жағын білмедім, бірақ солай Данияр ағай солай айтты. Жалпы ақша көп тапқан жоқпын деп отырсың ғой, жалпы қазір қандай ақша күн көріп отырсың? Енді шыны керек жұмыс істейсің ба? Халық қарайтын шығар осыны. Мен шыны керек осы Алматыға келу үшін енді ешкімге құпия емес кредит алып келдім. Оны сенбесеңіз де көрсетуге болады. Енді шындық та ол. Ешкім спонсорымыз да жоқ, бірақ қарап тұрсаңыздар. Өзім витаминді 200 мың теңге қарыз алдым, жолыма 150 мың теңге кредит алдым. Енді магазинде дос баламыз істейді, ол витаминдерімді берді. Солай келдік қой. Мысалы, гонорарды қарасаңыз, гонорар деді 600 мың теңге кетті, ұтқан күйінде де. Енді 400 мың теңге витаминге кетеді. Мысалы, бұлай қараса өзіміз көріп жүрік та. Енді көтеріліп кетсек деген мақсатта ғой еңбек етіп. Арман. Арман. Арман болғанда айтып отырмын ғой бір ойбай бір чемпион болайын деп бір армандамаймын, бір темір пойыз керек деп. Маған именно кішкене Қазақстанның шердігімді жақсы қып, осылай жақсы байыстығын төбелесіп, жақсы контракт алу да, сол қызық. Абай енді шынымен UFC-ге барсам деген ойбай мен деп бір армандамаймын. Маған ол қызық емес. Мен де Беллаторда төбелескім келеді, шыны керек. Өйткені Беллаторда ақшасы жақсы. Маған сол қызық. Жалпы шетелге шығу үшін трэш-ток керек. Жекпе-жектің мақты өткенінен бөлек, да, трэш-ток керек. Трэш-токқа қалай қарайсыз жалпы? Трэш-ток енді. Трэш-ток деген момент болмай жүр ғой. Момент болса трэш-токтарға қатырамыз. Оған қарайсың ғой трэш-токқа. Дұрыс нәрсе. Дұрыс нәрсе. Өте дұрыс нәрсе. Көтерілу үшін, бойды раскрутить үшін трэш-ток қазіргі заманға сай трэш-ток керек, бірақ сөзіңе сай болу керек. Ертең үйден қырам, бүйтем деп мен шығып ұйықтап отырсаң алда болмайды. Қандай трэш-ток жасар едің? Стердаунда итерістермен бөлек жалпы. Енді мысалға бізде көріңіздер кішкене не деген конференция деген жоқ қой, біз трэш-ток жүргізетіндей қазір мысалға. Енді мысалға бойға дейін конференция болса, мысалға осылай бір ай бұрын конференция болса, мысалға жарысқа дейін UFC-де қандай деген сияқты. Ойда трэш-токты істеуге болады. Инстаграммен істеуге болады ғой. Жалпы инстаграмда қанша адам бар? Болмайды ғой инстаграммен. Ана ойбай давай сен бүйт деп жазып отыр. Трэш-ток осылай бірге бір. Мықтысың ба тұр да кел ал қолыңнан келсе осылай трэш-токтен солай керек қой бетке айту. Интернеттен трэш-ток емес менің ойымша. Қызық емес болы? Конечно қызық емес. Осылай мысалы сіз менің қарсыласымсыз, мен сіз отырғанда сізге айтамын. Алдағы жекпе жегіңде трэш-ток күтеміз ба? Қойса.
Фейс-ту-фейс-те былай қарсыласқа байланысты. Егер ол бірден қалап тұрса, мен де қапы қалмаймын. Енді серьезный болып тұрса, енді оны барып жүгіріп барып итеріп, ол дұрыс емес қой. Ал енді өзі бет жұлқынып тұрса, кішкене жұлқынуға болады. Қайтаруға болады. Әрине. Жалпы жанұяң жайлы. Әке шешең бауырларың. Иә, жанұям ол шешеммен тұрамын. Әкесі өскен. Анам қасымда. Алматыда. Астанада. Астанада. Менен бұрын Астанада болды. Бауырларың? Мен бірінші жасы басымды. Шешен қалай қарайды жалпы жекпе-жекке қатысқаны? Көре ма жекпе-жектерді? Негізі кейбір кезде айтады, мен жұмыс істесейш болды ғой деп. Мысалы былтыр кішкене мен негізі бойларымды қарасаңыз, қарды жылда бір бой өткізгем, 17-де бір бой, 18-де бір бой, 19-да екі бой, солай солай. Енді көп простой көп болды да менде. Таныс жоқ, өйткені каждый бойымды өзім іздеп. Мен Данияраға өзім жазғам. Данияраға маған бой беріңіз. Бәріне солай. Барлық бойымды өзім іздеп, өзім жазып, біреу маған келіп, сен жүр, бой бар деген сияқты ешкім мындай айтпаған әлімге дейін. Сол сияқты өзім ана менеджерге бір шығам, мына менеджерге бір шығып, солай солай кішкене алған-қалған, алға-алға келе жатырмыз ғой. Солай ғой. Сен жекпе-жекке шақырмай жүргендер, жаңағы инстаграмда белсенді емес шығарсың. Инстаграмда белсендірек болсаң, сені көреді. Мүмкін хайп жасап, видео түсіріп. Жоқ, интернетпен тырысып, негізі ол қалай болады екен, мен түсінбеймін. Ол жағы. Жазып отырасың да, әйтеуір любой адам қолынан келеді ғой жазу. Жоқ, былай қараса сен 11 жекпе-жекті жеңгенсің да, танымалдылығың аз болып тұр ғой, шақырмаған соң. Солай ма? Білмедім ол саны. Енді қазір бәрі-бірін шақырып отыр деп айтпаймын инстаграммен. Кім жоқ қондай байсын? Просто инстаграммен үйтем-бүйтем деп жазамын. Сыңысы жоқ қой. Болды, онда алдағы жекпе-жегіңе сәттілік тілейміз. Рахмет. Чемпиондық белбеу алған кезде сұхбат жазамыз бұйырса. Рахмет. Сау болыңыз. Әмин. Қалыңыз келсін.